Сендерге мирас KZ бүгін деген қалай 90 күндей күтпей өз атыңды өзгерте аласың. Міне мысалы мен оған настройки десем, Яңкыстар деп жазамын да. Сосын істеймін. Сосын назарда меняли имя деп тұрады. От мен соны қалай жолын табуға көрсетемін. Бірінші сіздер шығасыздар да, сосын Google'ға немесе Chrome'ға браузерге сондайларға кіре бересіздер, короче. Және Google Plus деп жазамыз. Плюс. Ғана Google Plus дейсіздер. Сосын экранда нөмір деген бар. Соған басасыздар. Google Plus. Сосын үш таяқшаны басасыздар. Настройки. Ең астына барасыздар. Удалить профиль Google Plus деп тұр да. Аккаунттың астында. Соны басамыз. Сосын мына жаққа парольдары өзі тұрады. Сосын далее дейсіздер. Сосын ең астына барасыздар. Подтвердить удаление. Мынаны басасыздар. Удалить. Сосын ең астындағы басасыздар. Түсініксіз істей бересіздер. Сохранить. Спасибо деп тұрады. Сосын өз атыңызды нетесіздер. Тоқтай тұрыңыздар. Міне, сосын аттарыңызды өзгертесіздер. Создать профиль дейсіздер. Сосын мынандай көк тұрады ғой. Соны көктерге баса бересіздер де, YouTube'қа кіресіздер де, сосын ол жақта өзі тұрады. Нормальный болып тұрады. Өз атыңызды нетесіздер. Менің мирас KZ. Міне сосын мынандай болып тұрады, достар. Бәріңізге сау болыңыздар. Сіздермен бірге мирас KZ. Бәріңізге сау болыңыздар.